сәлеметсіздер ме математика сабағын баста. 14 сабақ евро доллар валютамен орындалатын операциялар осы сабақта сен басқа мемлекеттердің валютасымен яғни евромен долларды танысасын және айырбастауды үйренесін. евро ол еуропалық одақтың бірыңғай валютасы қағаз ақша мен монеталарға қара евроцент ақшаның ұсақ бірлігі бір евро тем болады жүз евро евроның бір екі евро яғни оны с деп белгілейміз бір екі бес он жиырма және елу монеталары бар артқы бетінде қай елде шығарылғанына байланысты айырмашылықтары болады бірінші евро евромен -цент евро центті қалай сақтауға болады екі евро тең болады 1 евро көбейтілген 2 50 цент көбейтілген 4 тең болады екі евро он көбейтілген 20 евро цент тең болады 2 евро 20 көбейтеміз он евро цент тең болады екі евро екінші ату әр суретте қанша ақша бар екенін есепте евроның белгіленуін пайдаланып жаз 500 евро яңи ол 50 евро көбетілген 10. немесе 20 евро көбетілген 25 шыншаты ойлан және жауап бер туристер танымал фонтандардың біріне жылына монеталармен 200 евро тастайды екен бұл қанша және қандай монеталар болуы мүмкін монеталарды жинаудың бір нұсқасын ойластыр 200 мың евро оны 100 2 евро деп алсақ болады немесе 200 көбітілген 1 евро немесе 1 евродан 100 мың және де 2 евродан 50 мың доллар дүние жүзіндегі көптеген елдердің валютасының атауы 1 доллар 100 центке тең төртінші ақш валютасының қағаз ақшалары мен монеталарына қара мына соманы берілген ақшалармен ұсақта және сана 524 доллар оны біз 100 доллардан бесеу қосамыз 2 доллардан 10 және де 5 центтен 80 тана келесі 834 доллар ол дегеніміз 100 доллардан 8 20 доллардан біреу 2 доллардан 5 еу 1 центтен 100 және де 5 центтен 60. Евро евромен немесе доллармен берілген соманы қандай қағаз ақша және монеталармен жинауға болатынын жаз қағаз ақшаларды тіктөртпүрішпен ал монеталарды дөңгілікпен қорша 35 евро Ол 20 евро қосылған, 10 евро қосылған, 2 евро қосылған, 2 евро, тең қосылған 2 евро. Келесі 125 доллар. Оны біз 50 доллар қосылған, 50 доллар қосылған, 20 доллар қосылған, 5 цент болсақ болады. 1204 евро тең болады. 500 евро қосылған, 200 евро қосылған, 200 евро қосылған, 100 евро, 2 евро, қосылған 2 евро. 208 евро тең болады. 2 евро қосылған 200 евро, қосылған 2 евро қосылған 1 евро, қосылған 5 евро. 6-жатығы. 6-жатығы Қазақстандағы ең ірі қағаз ақшалар 10000 теңге және 20000 теңге. Оларды басқа қағаз ақшалармен ұсақтаудың 2 нұсқасын жаз он мың теңге тең болады бес мың қосылған бес мың немесе бес мың қосылған екі мың қосылған екі мың қосылған бір мың ал жиырма мың теңгені біз он мың мен он мыңды да алсақ болады бір он мың екі бес мың теңге деп алсақ болады жетінші аттыу тапсырманы орында көрсетілген өлшем бірліктеріне өрнекте төрт тонна тоғыз килограмм тең болады 4.009 кг. 9 сентнер 3 кг тен болады. 903 кг. 3 минут 10 секунд тен болады. 190 секунд. 20 минут 15 секунд тен болады. 1.215 секунд. 2 сағат 40 минут тен болады. 160 минут. 3 сағат 25 минут тен болады. 205 минут. 8-шатуы есептеген кері амал қолдану арқылы досыңның қалай есептегенін тексер кәнекей балалар есепте көрек есепте болсақ тексірек тоғызыншы шатуғы әкем алған тауарларына әр түрлі қағаз ақшамен төлем жасады арты қалғанын монеталармен қайтарып алды қайтаратын ақшаны монеталармен жинаудың бірнеше мүмкін болатын нұсқасын жаз. Ә, Төлеген ақшасы 15 000 тенге. Онда 15 000 азайтамыз 14,345 345 тенге. Тен болады 655 тенге. Оны біз мен екі түрлі тәсіл жаздым. 655 тенге тен болады. 200 тенгеден 3 шеу, 20 тенгеден 2 5 тенгеден 3 шеу. Ал тағы бір түрлі 500 тенгеден біреу еу, 300 тенгеден 1, елу теңгеден біреу он теңгеден біреу 5 теңгеден біреу 10 жаттығу дұрыс жауапты тап екі балада барлығы сегіз монета болды екі баланың біреуі бір монета ал екіншісі үш монета жұмсаған кезде олардың қолындағы монеталары теңдей болды олардың әр қайсысына қанша монетадан болған шешуі алдымен барлығы қанша монета жұмсалғанын есептейік бірге үшті қоссақ төрт болады енді қалған есептейміз яғни бұлардың барлығында 8 монета болды сегізден төртті азайтсақ төрт болады және де бізге айтты осы төрт монета қалған кезде екеуінде бірдей болды екеуінде бірдей болса екіге бөлеміз төртті екіге бөлсек екі шығады сонда олардың қайсысында қолдарында қалды екі монета енді бастапқысын есептеу үшін біз біріншісіне яғни бірінші бала бір монета жұмсаған кезде бірге екіні қосамыз үш монета екіншісі екіге үшті қоссақ бес сонда біріншісінде бастапқысында үш монета болған ал екіншісінде бес монета болған сонда бес және үш болу керек жауабы он бірінші жаттығу сатып алған кәде сыйға шетел валютасымен төлем жаса оларды жазып қағаз ақшаны тік төртбұрышпен ал монетаны дөңгелектеп қорша елу үш доллар тең болады жиырма доллар қосылған 20 доллар қосылған он доллар қосылған 2 доллар қосылған бір доллар жиырма бес доллар тең болады он доллар қосылған он доллар қосылған бес доллар ал сексен бес доллар деген елу доллар қосылған жиырма доллар қосылған он доллар қосылған бес доллар қырық евро болса 20 евро, қосылған 10 евро, қосылан 10 евро, қосылан 2 евро, қосылан 2 евро. 2 22 евро болса, 10 евро, қосылған 5 евро, қосылан 5 евро, қосылан 1 евро, қосылан 1 евро. Ал 75 евро болса, 50 евродан қосамыз 20 евро, қосамыз 2 евро, қосамыз 2 евро, қосамыз 1 евро балалар сабағымыз осымен аяқталды назарларыңызға рахмет сау болыңыздар